Енді осы және өзге де жаңалықтар жайлы толығырақ. Асанәлі Әшімов Қазақстанның еңбек ері атанды. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев көрнекті театр және кино актері, режиссер Асанәлі Әшімовті 80 жылдық мерейтойымен құттықтады. 40 жылдан аса уақыт таныспыз деген мемлекет басшысы халық әртісінің төсіне алтын жұлдызды тақты. Президент мерейтой иесінің мерекелік кеші Мұхтар Әуезов атындағы театрда жоғары деңгейде өткенінен хабардар екенін айтты. Біздің қазіргі кино театр өнердің ішіндегі ең саңлағы сізсіз. Сондықтан елге керексіз. Асанәлі Әшімовтің мектебі ашылды. Әлі күнге дейін қол қусырып отырмай жұмыс істеп келе жатырсың. Рөлдерде де қатынасып келе жатырсың. Осының барлығына мен өзімнің ризашылығымды білдіріп, рахметімді елбасы ретінде елдің атынан айтқым келеді. Асанәлі Әшімовке Қазақстанның еңбек ері атағы берілсін. Беріп атқан наградыңыз. Мен үшін бұл аванс деп есептеймін. Менің әлі басым жас, алда көптеген жұмыстар күтіп тұр. Соның бәрін орында отырсам, сондықтан сізге мен мыңда бір рахмет айтамын. Деніңіз сау болсын, абыройыңыз жоғары болсын, мәңгілік ел болайық, жақында жасап атқан барлық халыққа жолдап атқан соның бәрі орындалсын.